Ағылшын тілінде еркін сөйлеп үйренгіңіз келеді ме? Ендеше бүгінгі видеода ағылшын тілінен спикингіңізді дамытуға арналған өте пайдалы 12 сөз тіркесін үйренеміз. Баршаңызға сәлем, сіздер мен Бағдәулет. Бүгінгі видеода қарастыратын сөз тіркестерін native speaker-лер, яғни ағылшын тілі ана тілі болып табылатындар күнделікті өмірде өте жиі қолданатындықтан барлығын жаттап, естеріңізге сақтап қалуға тырысыңыздар. Олай болса, сөз тіркестеріне көшелік. Ең бірінші сөз тіркесі bit by bit. Қазақ тіліндегі біртіндеп деген мағынаға келеді. Мысалы, they are renovating the house bit by bit, as they can't afford to do it all at once. Екінші сөз тіркесі bright and early. Таң ертеңгісін, яғни өте ерте уақытты bright and early деп атаймыз. Мысалы, I like to get up bright and early in the morning, so I can go for a swim before breakfast. Үшінші сөз тіркесі speak and span. Егер бөлмені немесе үйді speak and span деп сипаттайтын болса, онда ол өте таза деген мағына береді. Мысалы, for example, I cleaned the whole house and it's all speak and span now. Төртінші сөз тіркесі black and blue. Қазақ тілінде осы сөздің өте күшті аудармасы бар. Ол көк ала қойдай болу деген, яғни денесі не болмаса беті көгеру деген мағынада қолданылады. Мысалы, I was all black and blue after falling off the electric scooter. Бесінші сөз тіркесі drips and drops. Өте аз, көп кішкентай мөлшерде деген мағынан береді. Мысалы, he lent me the money in drips and drops. In drips and drops. Алтыншы сөз тіркесі fair and square. Шын, әділетті деген мағынада қолданылады. Және көбінесе ол ойын немесе жарыстың әділ өткенінгі айтқан кезде қолданамыз. Е? Мысалы, I think I won that game fair and square, even though Бағдәулет would probably disagree with that. Жетінші сөз тіркесі high and dry. Тығырыққа тірелу, не болмаса шарасыз күйде қалу деген мағынаны білдіреді. Егер сіз I'm high and dry деп айтар болсаңыз, онда ешкім сізге көмек бере алмайтындай жағдайда қалдыңыз деген сөз. There wasn't another flight until the following day, so we were left high and dry in the airport with nowhere to stay. Келесі сегізінші сөз тіркесі ол sick and tired. Sick and tired мезі бол әбден тойып біту деген мағынаны білдіреді. Мысалы, I am sick and tired of having to explain the rules to them every day. Тоғызыншы сөз тіркесі back and forth. Back and forth әдетте go және drive етістіктерімен тіркесіп келеді. Ал go back and forth бұл бір жерден екінші жерге өте көп барып келуді білдіреді. Мысалы, I am tired of having to drive back and forth to Almaty every day. I think I'll just move to the center. Оныншы сөз тіркесі alive and well. Alive and well қандай да бір адамның жағдайы жақсы, аман есендігін білдіру үшін қолданылады. Әсіресе қандай да бір қиын немесе қауіпті жағдайдан аман шыққан жағдайда қолданылатындығын ұмытпайық. Мысалы, we eventually found the lost climbers and I'm pleased to report that they're all alive and well. 11-ші сөз тіркесі first and foremost. Өте маңызды жаңалықпен немесе ақпаратпен бөліспек болған жағдайда сөйлемді first and foremost деп бастауымызға болады. Яғни, ең маңызды, немесе ең бірінші назар аударуымыз қажет нәрсені атап көрсету үшін қолданамыз. Мысалы,
First and foremost, I'd just like to thank everybody for helping me to get this far in my career. және ең соңғы 12-ші сөз тіркесі ол far and wide. Far and wide сөз тіркесінің екі қолданылу жағдайы бар. Біріншісі, егер ресторан, не болмаса жанармай бекеті деген секілді ғимараттар бір-бірінен тым алшақ орналасса, сол екі аралықты, яғни алшақтықты far and wide деп атаймыз. Мысалы, restaurants are far and wide in this area. Ал егер адамдар әр жақтан және алшақ мекендерден немесе мемлекеттерден келген жағдайда сол адамның келген мекенінің орналасқан жерін сипаттау үшін far and wide деп қолданамыз. Мысалы, visitors came from far and wide to attend the concert. Бүгінгі видеодағы сөз тіркестерін IELTS немесе TOEFL секілді халықаралық емтихандардағы speaking бөлімінде қолдансаңыз, жоғары балл жинай алатын боласыз. Сонымен, бүгінгі сабақ ұнаса, менің каналыма жазылып, қоңырау шалуды басуды ұмытпаңыз. Сол кезде менің каналыма шығатын ең жаңа видеоларды бірінші болып көретін боласыздар. Олай болса, сіздермен келесі видео сабақтарда көріскенше.